Әсілді тазалықшы алғашқы жұмыс күнде сөредегі медициналық кітапты алып, жасырын көріп еді. Нәтижесінде профессор көріп қояды. Ол бірден сол жақтағы аспапты нұсқап, аты қандай екенін сұрады. Профессор сәл таң қалды да, қолын созып өзіне көрсетуді өтінді. Профессор бір қарағанмен қазына тапқандай болды да, оған тез арада бір жұп тамырлар қысқышын берді. Оны алып, пробирканы оңай көтеріп алды. Профессор оны сол қолымен сынап көруді өтінді. Нәтижесінде, ол оны қайтадан оңай көтеріп қана қоймай, екі қолмен бір уақытта бөтелкенің ауыздығын жапты. Профессор аң-таң болды. Тіпті мұндай тепе-теңдікке жету үшін өзі 10 жылдан астам жаттықты. Күні оны профессор ассистент етіп тағайындады. Ол ақ халатты киіп айнаға қарағанда мақтаныш сезімі кернеді. Осыдан кейін жүрекке операция жасау туралы аңызға айналған ғажайып тарих басталды. Ал бұл жігіттің аты Томас еді. Ол ағаш ұстасының отбасында дүниеге келген. Бала кезінен көріп өскен Томастың ағаш шеберлігі керемет. Бірақ оның мақсаты бұл жерде емес. Ол құрметті дәрігер болғысы келеді. Бірақ жолда жүрсе де ақ адамдарға жол беретін 30-шы жылдары оның арманы тым қиын көрінді. Содан кейін ол тек медициналық училищедегі жұмысты таңдады. Тіпті ит қора тазалау болса да бәрібір. Енді ол профессордың ассистенті болған соң, еш алаңсыз үйрене алады. Ол бұл мүмкіндікті қатты бағалайтын, тіпті жұмысқа бара жатқанда кітап қолынан түспейді. Соның нәтижесінде санаулы күннің ішінде анестезия техникасы меңгеріп алған. Weighs 18.4 kilograms and it should take 552 milligrams of sodium barbital to anesthetize him for 3 hours if the absorption rate is. Профессор Томастың талантына тағы да таң қалды. Бір жыл өтті. Томас та өміріндегі алғашқы отасын жасады. Бұл ит қабырғасын сындырып, травматикалық соққыға ұшырады. Сол кездегі медициналық технологияның арқасында итке негізінен өлімді күту ғана қалған. Бірақ профессор травматикалық шокқа арналған отаның жаңа түрін зерттеп жатқандықтан, ол қаламмен сызық сызып, Томастан сызық бойымен операция жасауды бұйырды. Профессордың жетекшілігімен Томас иттің өкпе артериясын тез тауып, операцияны бастады. Қан қысымы төмендеп бара жатқанын көріп, профессор байыпты түрде айтты: егер адамның қабырғасы сынып, шок болса, дәстүрлі емдеу әдісі қан кетуді тоқтату. Бірақ мен қанды тоқтату, қан құюдай жақсы емес екенін сеземін. Тек қан қысымын тұрақтандыру адам өмірін сақтап қалуы мүмкін. Осыны айтқан соң ол Томастан итке қан құюын өтінді. Бірақ қан қысымы төмендей берді. Профессор қателескендей болды. Екеуі үмітін үзген кезде ғана қан қысымы керемет түрде көтеріле бастады. Бұл өмірдің қайта жандануы десе де болады. Томас алғаш рет жаратылыстың өмірін сақтап қалудың сұлулығын бастан кешірді. Және бұл жетістік адам жүрегіне операция жасаудың іргетасына айналады. Профессор тез арада магнитофонды тексеруді өтінді. Бірақ Томас оның не екенін түсінбеді. Бұл күні бойы жүргізілген зерттеу нәтижелерінің босқа кеткенін білдіреді. Профессор әп-сәтте ашуланып, ойына келген барлық балағат сөздерді айтты. Ол бірден ақ халатты шешіп кетуге шақ қалғанда, ашулы профессор оған бұл жерден жоғал деді. Бірақ дәл осы кезде үстел үстіндегі жазбалар профессордың назарын аударды. Томас тіпті магнитофонның не екенін білмейді. Сондықтан ол бүкіл операция процесін қолмен егжей-тегжейлі сызып сақтаған. Профессор өзінің қателігін Томасты қуып жеткеннен кейін түсінді. Томастан шын жүректен кешірім сұрап, ол кездестірген ең жақсы көмекші екенін айтып, мұндай жағдай енді қайталанбайды деп уәде берді. Томас аздап тебіренді, өйткені ол заманда ақ нәсілділердің қара адамнан кешірім сұрауы мүмкін емес еді. Томас профессор тапсырған ақ халатты қабылдады. Сонымен екеуі 12 жыл бойы үнсіз түсіністікпен бірге жұмыс істеді. Осы кезеңде олардың зерттеу нәтижелері мыңдаған екінші дүниежүзілік соғыс жауынгерлерін құтқарып, профессор бүкіл әлемге танымал болды. Ол сонымен қатар Хопкинс медициналық мектебінің хирургия бөлімінің меңгерушісі болып жұмысқа алынды. Білесіз бе, бұл дәрігерлер үшін ең қасиетті сарай. Профессор сол түні құттықтау банкетін өткізді. Әрине, Томас та қатысты, бірақ даяшы ретінде. Сөз сөйлеген кезде, екі адамның зерттеу нәтижесінен Томастың атын мүлдем атамады. Себебі өте қарапайым, ол қара нәсіл. Үйге оралған соң, әйелі ол үшін ашуланды. Отбасы оның арманы үшін 10 жылдан астам уақыт бойы туған жерін тастап, үй жалдауға ғана жететін болмашы жалақымен жүрді. Олар ақыры жетістіктерге жетті, бірақ Томастың аты да аталмады. Томас іштей наразы болса да, ол профессор мен Хопкинсте жұмыс істеудің пайдасын түсінеді. Алайда қоғам оған көп ұзамай сабақ берді. Олар Хопкинске кірген бойда қабырғалардағы медициналық пионердің портретін көргеннен кейін